Ел тағдырын бәрінен биік қойған, ұлттың тұтастығын, жерінің бүтіндігін мұрат еткен қазақ батырлары тарихтың әр белесінде тұлғалық деңгейге көтеріліп отырған. Осы ұлттық тұлға тұғырына көтеріліп, аты аңызға айналған, тарихта есімдері қалған сан мыңдаған батырлар бар. Ал олардың ерліктерін ұрпаққа жеткізу біздерге аманат. ...1838 жылы Ақмола бекінісінде Кенесары хан өз сарбаздарымен мұздай қаруланған орыс патшасының әскерімен шайқасты. Империяға жерімізді бермейміз, құл болмаймыз деген ұран әр жауынгердің жігерін қайрады. Кенесары бастаған дауылпаз баһадүрлердің Ақмола бекінісі үшін бір күнгі соғысының дүбірі мың жылдықтардың еншісі, ұлт тарихының алтын парағы, рух сабағы болды. Ережеп айының соңғы оразасында 1838 жыл Сарымырза қарулы кәпірлер қолынан жекпе-жекте шахид, саржан өкілі 50 жасау Ақмола, ханның өкілі төрелер 200 сардар көшті. Алла тағала шәкеттердің жәнін жаннатта. Елорда жұрты бұл бейітті баһадүрлер қорымы деп атап кетті. Ел басына қатер төнген сәттерде басын өлімге тігіп, шахид кешкен батыр бабаларымыздың бұл ұлы күресі болашақ ұрпақ үшін, болашақ қазақ мемлекеті үшін жасалғанын ешқашан естен шығармауымыз керек.